Абай есімі қазақ халқының ұлттық санасының ояноуы мен қайта жаңғыруының символы. Бұл Заки Ахметовтың пікірі. Расымен ақ Абай шығармалары адамзат дамуына жол көрсетіп, бағыт-бағдар беретін бағдаршам іспетті. Біз бүгінгі бағдарламада Абай өлеңдерінің пайымына тоқталамыз. Бағдарламаның бүгінгі қонағы абайтанушы Марат Бекбосынов. Қош келдіңіз, аға. Бүгінгі бағдарламада Абайдың қай өлеңін оқимыз? Кім екен деп келіп ем түйе қуған деген ең алғашқы өлеңі жинақтардың бәріне енген. Оқиық, тыңдайық. Кім екен деп келіп ем түйе қуған, қатын ғой күлдерімен белім буған. Төркінінің бергені жауыр айғыр, бауырыңды ұрайын бірге туған деген. Бірақ шумақ өлең Абайдың ең алғашқы Абай жинағына 1933 жылы енгізілген. Неге мен осы өлең туралы айтайын деп отырмын? Осы жөнінен қысқаша ғана сіздерге осы берілген уақытта мағлұмат берейін. Жалпы Абайдың өлеңдер жинағы, біз айтып жүрміз ғой, 1909 жылы Кәкітай мен Тұрағұлдың Санкт-Петербургтан шығарған жинағы деп. Шын мәнісінде Кәкітай мен Тұрағұлдың шығарған жинағына дейін Абайдың көптеген өлеңдері түрлі басылымдарда, газеттерде, журналдарда жарияланған. Негізінен 1905 жылғы атақты өзіміздің алаш арыстарының басы Әлихан Бөкейханов та 1905 жылы Семипалатинский листок газетінде Абай туралы үлкен қазанама жариялаған уақытта соның ішінде Абайдың өлеңдерін берген. Енді Абайдың дәл осы өлеңін айтып отырған себебім, біздің еліміздің президенті Қасым Жомарт Тоқаев Абай және 21-ші ғасырда Қазақстан деген мақаласында осы жалпы Абайдың 175 жылдығының басы ғой осы мақала. Осы мақаласында қазақ интеллектуалдық потенциалы қазақтың Абайдан басталады деген сөз айтты бұл кісі. Мен осы кісі әрине бұл сөзімде Абайдың кемеңгерлігін халыққа таныту үшін айтты. Бірақ шын мәнісінде Абайдың өзінің интеллектуал болып қалыптасуына әсер еткен үш түрлі жағдай бар. Сол үш түрлі жағдайдың ең біріншісі төл әдебиет, төл мәдениет, яғни қазақ халқының ұлттық фольклоры. Фольклор деген сөз халықтың мұрасы деген сөз. Абайды абай еткен қазақ халқы, қазақ халқының мол әдеби мұрасы. Бұл жөнінен Мұхтар Әуезов те өзінің атақты мақалаларында, анау Абай Құнанбаев деген монографиясына дейін ол кісі 100-ге жуық мақала жазған, сол мақалаларының біреуі Абай ақындығының айналасы деп аталады. Енді бір мақаласы Абай еңбектерінің биік нысаны деп аталады. Міне осы еңбектерінде Мұхтар Әуезов бас айтады. Абайдың кемеңгер болып, бүкіл әлемге танымал ақын болып қалыптасуына үш түрлі нәр алды. Үш түрлі нәр алды. Яғни дүниенің төрт бұрышынан үш түрлі ғылым, білім, әдеби мол мұралардың әлемдік мәдениетін жауһарларын бойына сіңірді. Соның біріншісі төл әдебиет. Екіншісі шығыс әдебиеті, үшіншісі орыс, сол арқылы Еуропа әдебиеті деп. Енді осы Абайдың, осы мен жаңа ғана оқыған кім екен деп келіп ем түйе қуған, қатын ғой күлдерімен белім буған, туғанының бергені жауыр айғыр, бауырыңды ұрайым бірге туған деген осы алғашқы, ең алғашқы осы бір шумақ өлеңін Мұхтар Әуез 1933 жылғы толық жинаққа енгізген. Міне содан бергі күні бүгінгі дейінгі Абай жинақтарында ең алғашқы өлең ретінде осы өлең еніп отыр. Бұл өлеңнің енді түпкі мағынасы не? Түпкі мағынасы сол қазақ халқының ғасырлар бойғы қалыптасқан ұлттық әдебиетінде суырып салу, импровизаторлық өнер, яғни түрлі адам бойында кемшіліктерді, мінездерді көрсе, соны сынау, сол арқылы халыққа жолы, дұрыс жол көрсету қазақ поэзиясында бұрыннан бар дәстүр. Міне осы дәстүрді кішкентай ғана 10 жастағы, Мұхтар Әуезов айтады 12 жастағы дейді, осы өлең туралы берілген түсініктемеде айтылады. Бір ақсақал адамның аузынан жазып алынған дейді, негізінен Тұрағұл айтқан естелік бойынша да бар. Сонда баяғыда Абай кішкентай кезінде анау өрістегі малға қарап тұрса, түйелерінің арасында бір кісі, бір әйел мен екеуі салт атпен кетіп бара жатыр, жетектерінде бір жылқы бар екен дейді. Соған Абай атына міне сап шауып келсе, төркінінен қайтып келе жатқан әйел екен, жетегіндегі жәнегі жауыр айғыры. Соны көріп, Абай бұрыла беріп, осы өлеңді суырып салып айтқан екен дейді. Енді осы өлеңнің қандай қасиеті бар десек, осы жөнінен қысқаша ғана айтайын, жалпы кез келген білім
білімнен кейін барып ғылым болады. Ең алғашқы тамшысы неден басталады? Әліппеден басталады. Сол сияқты Абайдың өзіне жүгінетін болсақ, Абай былай айтады. Адамның адамдығы істі бастағаннан білінеді, қалай аяқтағаннан емес дейді. Яғни кішкентай Абайдың осы өлеңінен ақ келешектегі зор ақын болатындығы көрініп тұр. Абайдың осы өлеңіндегі сатирасы, ана туыстарының бергені жауыр айғыр деп айтып тұрған сатирасының өзі, мен Тонтайдың, Қантайдың, атақты арғынның ішіндегі сыншылардың жиенімін деп айтып тұр дейді. Осыны мен айтып тұрғам жоқ, Мұхтар әуезов өзінің еңбегінде айтады. Яғни Абай төл әдебиеттегі, ұлттық дәстүрдегі төркін деп келген әйел адамды қазақ халқының қалай құрметтегенін, ал енді дәл осы мына көріністе, осы қазақтың ғасырлар бойы қалыптасқан салтына кереғарысты көріп, соған күйінгендігін осы өлеңнен ақ көрінеді. Салт дәстүрге байланысты кітаптарды қарасаңыздар, соның ішінде жазылған. Баяғыда қазақ қыздарын ұзатқан уақытта, қазақтың ұзатылып кеткен қыздары алғашқы нәрестесін дүниеге әкелгеннен кейін, ол нәрестесі кішкене 1-2 жасқа келгеннен кейін төркінді бір еліне келген. Сол еліне сағынып, сарғайып, бәленбай шақырым жерден туған елін, туған жерін, әкешесін сағынып келген әйелді туған туысқандары хан түредей қарсы алған. Әрқайсысы қайта олар қайтарымда жиеніме менің байлағаным деп біреу атын, біреу биесін, біреу басқа да дүниелерін беріп, сөйтіп салқар көш қылдырып қайтарған. Ал енді сөйтіп төркіндеп туған жеріне аңсап, шаршап сөйтіп келген уақытта сол туыстарының берген жауыр айғыр болса, енді қазақтың салтына келмейтін осындай нәрсеге Абайдың күйінгені осы өлеңінен ақ келешектегі ұлттық дәстүрді, ұлттық салтты, қазақтың менталитетін әлемге танытатын азамат болатын бала екендігін, қазақша айтатын болсақ, болар бала болғаннан ғой, кішкентай баланың өзінің ең алғашқы өлеңінен ақ көрініп тұр. Сондықтан Мұхтар әуезов өзінің жәнегі мақалаларында да, содан кейін Абайдың өмір баянын ол кісі 4 рет жазған ғой, соның алғашқы Абайдың туысы мен өмірі деген библиографиялық очеркінде де Абайдың ең алғашқы Абайдағы ақындық белгі бала кезінен ақ көріне бастады деп айтқан. Сондықтан бұл өлеңнің Абайдың нәр алған рухани бұлағының ең бастысы төл әдебиетті танудағы ең алғашқы өлең болғандықтан бұл өлеңнің мәні зор. Рахмет аға, шынымен ақ осы 4 жол өлеңнің өзіне қазақтың бүкіл салт дәстүрін болмысын сыйдырып жаза салған, иә? Бірақ ол енді 10 жастағы бала Абайдың пайымы болған. Рахмет сізге аға, бүгін біздің бағдарламамызға келіп, арнайы уақытыңызды бөліп, Абайдың шығармаларын талдауға өз үлесіңізді қосқаныңыз үшін алғыс білдіреміз. Аман сау болыңыз. Жақсы. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен келесі бағдарламаға дейін қоштасам, жүздескенше.